Құрметті Ақтау қаласының тұрғындары, Қазақстан Республикасының прокуратура туралы конституциялық заңының 40-41 баптарының негізінде сіздерге заңды бұзуға жол берілмейтіндігі туралы түсіндіремін. Ақтау қаласында жылу маусымы басталғаннан бері шаңырақ, Аққу тұрғын үй кешендері және 27-ші шағын аудандары өздерінің пәтерлерінде ыстық салқын судың электр энергиясының уақытша болмауы жылу қысымының төмендігіне өздерінің наразылықтарын автомобиль жолдарын жабу арқылы білдірген. Бұл құқыққа сыйымсыз теріс әрекет, заңсыз әрекет. Осы заңсыз әрекет үшін әкімшілік құқық бұзушылықтар Қазақстан Республикасы кодексінің 614-ші бабында әкімшілік жауаптылық көзделген. Бүгінгі күні 5 азамат осы әкімшілік кодексінің баптарымен әкімшілік жауаптылыққа тартылды және алдағы уақытта басқа да осы жолды, автомобиль жолдарын қасақана жапқан адамдарға қатысты жеке бастары анықталып, әкімшілік жауаптылыққа тартылатын болады. Бұдан басқа Маңғыстау облысы Қарақия ауданында көлік коммуникациясын қасақана бұғаттау, яғни көлікпен байланыстың қалыпты жұмысына кедергі келтіргені үшін адамдар, яғни жолды жапқаны үшін қылмыстық жауаптылыққа тартылды. Қылмыстық кодекстің 350-ші бабының талаптарына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, тергеп тексеру жүргізілуде. Барлық Ақтау қаласының және Маңғыстау облысының тұрғындары бір-біріміздің құқығымызды бұзбай, жүргізушілердің құқықтарын бұзбай, жол көлік оқиғаларын болдырмау жолын кесу мақсатында бір-бірімізге құрметпен қарауға шақырамын. Және ресми түрде егер де заң бойынша қылмыстық әкімшілік кодекстердің талаптарын бұзған кездерде қылмыстық әкімшілік жауаптылық бар екендігін ресми түрде ескертемін.